Сәлем, достар! Бүгін бізде кезекті видео. Бүгін, жігіттер, біз не істейтінімізді білесіңдер ма? Қалай? Бүгін біз бос қақпаға гол соғуымыз керек, бірақ ол оңай шаруа емес, себебі біз голды былай көтеріп соғуымыз керек, линиядан өтіп барып соғылса ғана ол есептелетін болады. Кім соңғы болып сол голды соғады, новый AirPods жеңіп алатын болады. Жігіттер, Чемпионсың ғой, братан дейсің ғой, короче. Конкуренция бар, ендеше бастайық. Knock from the top, make it drop. That's some wet ass pussy. Now get 'em. Біз мына точкадан бастап ары қарай жайлап жылжи береміз. Әр раунд сайын бір адам шығып отыратын болады. Ендеше бастайық. Сен бауыр. Керемет сөз, выебоны жақсылық әкелмейді. Ғой, короче. Болды, шығады ғой, бауырым. Болды, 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 кеттік. Сол былай честно. Гол соғатын болса, минимум мен бұл раундта ұшпаймын, сол үшін соғу керек. Мен ең оңай точка ғой. Короче, мына жерде очкимен дедім. Көзім түсіп алды, короче. Досым ше, тұрамын да, солай дейді, байқамағансың, жанынан фук ете қалдым ғой, короче, дейді. Да что ты, черт побери, такое несешь? Кеттік, я следующий. Білмеймін, мына жақтан қалай салмауға болатынын, бірақ. По идее, кішкене. Ну, ол салмады ғой, короче. Кішкене волнение бар, по идее. Ну, ол салмады ғой, короче. Мынау салмады ғой, короче. Әшпәш жоқ біреуге. Дым жоқ. Биыл ештеңе жоқ. Мимо! Мен қазір кепкамен жеп болмайды. Арсен, қош бол. Екеуі. Екеуі. Мал ғой, Слетали ғой, улетали. Нұрмахат, Арсен, салам алейкум. Бірінші рейспен үйлеріне салып жібердік. Енді ары қарай үлкендер болып өзіміз жалғастыратын боламыз. Бізде екінші точка. Мына точка енді оңай болып көрінгенмен, кішкене аяғым дірілдеп жатыр, өтірік айтпай ақ қояйын. Кішкене енді сенімсіздік бар. Рауан. Ё-моё. Маған енді біреуінің соқпағаны керек. Бізге ары қарай бір-бір адам. Қалай салмайсың мына жерде? Мен тебетін мына жерде. Е, жоқ, мен. Мен ғой, брат, мушта мен теттім ғой екінші болып бағана. Маған брат дейтіндей тұрып. Братан дейтіндей. Жылуымды көріп едіңіз. Не болады ғой? Ай-ай, как же не уверенно, как. Неге? Өйткені бас шақырып отыр. Мен өзім бас. Шансы есть, шансы есть, шансы. Қатыспайды. Мен ойнасқан жоқ. Шансы есть, шансы есть, шансы есть. Knock from the top, make it drop. That's some wet ass pussy. Now get 'em. Мына белгісіз жан маған үміт сыйлады. Мен әлі ойындамын, қазір міндетті түрде көп сөйлемей ол соғу керек. Көзіңді ашты очнаған десе. Белгісіз жанның арқасында мен келесі раундқа шықтым. Рахмет, досым. Абрикосым. Мен шақырып отыр просто. Көргендеріңіздей, келесі точкаға кеттік. Бұл өте алыс. Мен ана жерден соға алмағанмын, мына жерден тіпті соға алмайтын сияқтымын. Аяғым өте қатты дірілдеп жатыр. Жерде отырған қарсы. Мальчик, не мешай, а? Домой иди. Е, бар қарау керек деген сияқты. Скилл жоқ. Қайттым үйге, от алдырмай әшейін. Жина аппаратураны, водитель подъехал. Короче, келесі мен. Келесі кім? Мына жерде тығыл. Енді сәл қиынырақ, короче. Қатты сөйле. Е. Мен сүйіп Айттым ғой мен. Бұл да тыға алмайды Меньше деп айттым. слов, больше дел. Е, нормально, нормально, кеттік. Мен сәлемді осы видеоны көріп отырған мамама, папама, інім Ақтөреге, Қарлығаш тәтеме жолдаймын. Және Атырау облысының, Жамбыл облысының балаларына дұғай дұғай сәлем. Салам айт. Не зат түсіріп жатсың? Кірді, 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 кірді. Почему вы судите меня, ё-моё, я же забил. Короче, міне, бізде екінші круг. Біз мына точканы сала алмадық. Мусик тыға алмай қалды әшім. Мусик пока что аут қой. Кеттік, көреміз. Давай. Больной, которого вы видите, наблюдается психиатрами уже более 20 лет. В дебюте заболевания наблюдались грубые нарушения сексуального поведения, которое первоначально Осы голымда мен папа, мама, қарындасыма, сосын Шымкент облысына, Түркістан облысына, Тараз облысына. Мә, чуть болмағанда мына Нұрмахаттың жанына жатып қала жаздап едім, уже үмітімді. Бастаймыз. Точно AirPod бересіңдер ғой. AirPod деген қалай? Атында өлмейсің ғой. Теуіп шаршадық. Настоящий еркектер сияқты шешейік, кімнің ары қарай өтеді. Төбелесейік. Сөйлеп бастаймыз. Қол күресі. 3-ке дейін. 3-ке дейін санамыз. Сөйлейік. Айбай! 3-ке дейін ғой. А так бірден ол. Сөйлейік. Айбай! Сөйлейік. Сөйлейік. Бля, тұрады. 2-1. 2-1. Ойбай, абай жиналсай, абай. Давай. 2-1. Сөйлейік. Э, давай! Я в финале. Жады жажырып тұр. I don't believe it. AirPods остается у меня. Кірген жоқ. Кірген жоқ, кірген жоқ. Көріп тұрғандарыңыз. Жеңімпаз. Менің де жеңетін күнім бар екен, ағайындар. Мен жеңіп алдым. Осы менің жеңісімді менің ата анам арнаймын. Досының қуанышына қуана білмеген адам ол қайғысында да бірге бола алмайды. Одақтас күлдіріп айтады. Достар, видеоны тамашалағандарыңыз үшін шын рахмет. Мына жаңа AirPods менің өзімде қалады. Достар, видеоның соңына дейін тамашалағандарыңыз үшін шын рахмет. Видеоның астына комментарий қалдырыңыздар, лайк басыңыздар, достарыңызға жіберіңіздер, инстаграмдарымызға жазылыңыздар. Мына жаңа AirPods менің өзімде қалатын болды. Жігіттер, сендерге рахмет. Біз бітірдік. Уу! Е, оның бәрі хуйня, анау кім? Бір айтарым. Ол кім? Анау кім? Жүрші, досым, қарашы, жүрші, түрін. Жаңа бірінші удар. Түрі де біртүрлі да. Ше, ана ше, қорқынышты да, брат, ше. Охранник ұқсайды. Брат, Брат, брат. атың кім? Сабыржан. Таразда Сабыржан. Охранник. Қойла души, брат, рахмет. Охранник екен, бәрі нормально. Ешқандай Охранник уайымдамаңыз. ағамыз үшін лайк басыңыздар. Иә. Осы жерде түнімен қорғайды, короче.